Кезекті вебинарда жолығып отырғаныма шын жүректен қуаныштымын. Бүгінгі қарастыратын тақырыбымыз саралау және даралау принциптеріне негізделген ата-аналардың білім беру мазмұнын жаңартудың заманауи тәсілдері. Әріптестер, жалпы саралау даралау принциптері ол сіздерге университет қабырғасына таныс, одан бөлек күнделікті тәжірибеде қолданып жүрміз. Енді дәл осы принциптерді ата-аналарды педагогикалық қолдауда қалай қолданамыз, тәжірибемен қалай байланыстырамыз, бүгін осы тақырып төңірегінде вебинарымызды айтатын боламыз. Әріптестер, енді теориялық білім бар деп ойлаймын барлықтарыңызда, сонда да тоқталып өтейін. Жалпы дифференциация дегеніміз ол, яғни бүтінді әртүрлі бөліктерге, пішіндерге, қадамдарға бөлу, негізгі ұғымның негізгі мәні. Жалпы психологиялық педагогикалық тұрғыдан саралау деп отырғанымыз ол білім беру, яғни білім алушылардың, біздің жағдайымызда ата аналардың бейімділіктерін, мүдделері мен қабілеттерін анықтау үшін оңтайлы жағдай жасауға ықпал ететін үдеріс деп қарастырсақ болады. Жалпы әр адамның ұтымды тұстарын пайдалану арқылы оларды, оның ішінде зияткерлік немесе кәсіби әлеуетін басшылыққа ала отырып, әрі қарай топтарға бөлу және де осы бөлінген топтармен әрі қарай жұмысты жүргізу. Ең бастысы осы дифференциацияның өзі бізге әр адамдардың мүмкіндіктерін толық ашуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар олар әр тұлғаның зияткерлік кәсіби әлеуетін қалыптастыруға ықпал етеді. Сонымен қатар дидактикалық тұрғыда алатын болсақ, әдіснамалық тұрғыда білім беру процесінің субъектілерін түбегейлі жаңа мотивациялық негізде сараланған оқытудың әдістеме жүйесін құруға бізге көмектеседі екен. Жалпы дифференциация, қарапайым сөзбен айтсақ, ол оқуды әртүрлі тәсілдермен құрылған білім алушыларды жеке топтарға бөлу. Біздің жағдайымызда ол жай ғана топтарға жаңағы белгілі бір стикерлер таратып олай бөлу емес, яғни бұл жерде тұлғаның психологиялық ерекшеліктері, мүмкін әлеуметтік ерекшеліктері, мүмкін тұлғалы жаңағы сол білім алу процесіне қатысушылардың құндылық бағдарларына сәйкес немесе олардың жаңағы қызығушылығына байланысты, адамгершілік қасиеттеріне байланысты, мүмкін бір жалпы мақсат ортақ мүдделеріне байланысты топтарға бөлу. Жалпы дифференциация ұғымы шын мәнінде оның қарапайым сөздермен жай ғана білім алушыларды, білім алу процесіне қатысушыларды жай ғана топтарға бөлу деген екі сөзбен айтқанда оның ұғым негізі өте кең ауқымды. Яғни бұл жерде қатысушылардың негізгі ерекшеліктері ескеріледі. Сонымен қатар бұл осы дифференциация жағдайында оқу негізінен қатысушылардың ерекшеліктеріне байланысты бөлінген топтарға негізделеді екен. Онда осы жерде дифференциация туралы айтқан кезде біз даралау туралы айтып өтеміз. Өйткені біз дифференциация кезінде адамдардың, яғни тұлғалардың жеке ерекшеліктеріне сәйкес топтарға бөлсек, және дәл осы кезеңде бізде даралау дейтін ұғым шығады. Даралау деп отырғанымыз бұл барлық оқыту жүйесінің барлық формалары мен әдістерімен оқушылардың жеке психологиялық ерекшеліктерін есепке алу және дамыту процесі. Яғни біздің жағдайымызда даралау деп отырғанымыз ата-аналарды педагогикалық қолдау барысында оның жеке ерекшеліктеріне байланысты осы ата-анамен жұмыс жасауда, осы ата-ананың ерекшеліктеріне келетін кәсіби мүмкіндіктеріне, тұлғалық мүмкіндіктеріне байланысты белгілі бір әдістер мен технологияларды қолдану екен. Енді әріптестер, жалпы сараланған оқыту, дифференциациялық оқыту дейміз, негізгі шарты бұл психологиялық педагогикалық диагностика болып саналады. Яғни біз айттық қой, саралап оқыту процесінде ең негізгі шарт ол тұлғаның ерекшеліктері, тұлғаның ерекшеліктеріне байланысты біз оларды топқа бөлеміз дедік. Ал ол тұлғаның ерекшеліктерін айқындауға бізге мүмкіндік беретін құрал, яғни инструмент, ол бізде психологиялық педагогикалық диагностика. Және де жалпы саралау процесі бізде бірнеше алгоритм, бірнеше әрекеттерден тұрады алгоритмі. Соған тоқталып өтейік. Ең алдымен саралау критерийін анықтау. Екіншіден, белгіленген критерийді анықтау бойынша жүйелі түрде диагностика жасау, диагностика нәтижелерін талдау және де осы нәтижелерге сәйкес білім алушылар, білім алу процесінің қатысушыларын топтарға бөлу. Сонымен қатар
саралау әдістерін таңдау, бөлінген топтарға сәйкес одан кейін оқыту процесінің әртүрлі кезеңдерінде сараланған тәсілді жүзеге асыру, және де соңғысы жүйелі диагностика, оның нәтижелері бойынша топтардың құрамы және де тапсырмалардың сипаты. Яғни қалай жүзеге асады? Қарапайым сөзбен айтқанда, ең алдымен біз саралап оқыту кезінде осы аудиторияны қандай критерийлерді басшылыққа ала отырып топтарға бөлеміз, соны анықтап аламыз. Осы критерийлерді анықтау бойынша біз оларды не істейміз? Диагностика жасаймыз. Диагностика нәтижесі бойынша топтарға бөлеміз. Содан кейін топтарға бөлгеннен кейін осы топтардың ерекшелігіне байланысты әр топқа бөлек әдістер мен тәсілдерді бөлек қарастырамыз. Және де оқыту процесінің әр түрлі кезеңдерінде сараланған тәсілді жүзеге асырамыз. Және де ең бастысы, бұл бізде осы барлық процестен кейін тағы да бір диагностика, ол бізде не үшін жасалынады? Жалпы осы саралап оқыту кезінде осы алгоритмге сәйкес біз әрекет еткеннен кейін біздің жасаған қадамдарымыз, я біздің таңдап алған әдістеріміз тиімді ме, нәтижелі ме, біз осыны анықтау үшін жүйелі түрде әрі осы процестің соңында диагностика жүргізеді екенбіз. Немесе кей ғалымдар осы сараланған оқытуда мұғалімнің әрекет ету алгоритмін төрт кезеңге бөледі. Иә, жаңағы осының алдында алгоритм, жаңа әрекет ету алгоритмі алты кезеңнен тұрса, ал бұл жолы төрт кезеңнен тұрады. Және де не үшін екеуін қойып отырмын? Өйткені бірінші алгоритм шамалы ауқымдырақ болса, екінші алгоритм, қазір сіздерге ұсынайын деп отырған алгоритм, ол төртке бөлінген, ең бастысы шамалы түсінікті, одан кейін ыңғайлы сияқты. Енді екі алгоритмді қалдырдым, өздеріңізге ыңғайлысын таңдасаңыздар болады. Бұл жерде кезеңдер бір-бірімен ұқсас, әрине, бірінші кезең бұл бізде саралау критерийін анықтау, яғни критерийді немесе саралау критерийлерінің жиынтығын таңдау мұғалімнің алдына қойған мақсаттарына сәйкес болады. Жалпы осы бірінші кезең бойынша біз мұғалімнің, яғни ата-аналарды педагогикалық қолдау сабақтарында мұғалімнің қойған мақсатына сәйкес, қалай саралау критерийін анықтаймыз, қазір алдағы уақытта бірнеше мысалды көрсетсем. Екінші кезең ол бізде қатысушылардың белгіленген критерий бойынша жүйелі диагностика, яғни оқу мүмкіндіктерінің компоненттерін диагностикалау негізінде мұғалім оқу процесін ұйымдастырудың тиімділігін ғана емес, сонымен қатар әр қатысушының оқу танымдық іс-әрекетінің, яғни мүмкіндіктерін бағалай алады. Үшінші кезең ол диагностика нәтижелері бойынша қатысушылар типологиялық топтарға бөлу, яғни қатысушылардың типтерін анықтау. Бұл кезеңде мұғалім педагог-психологтармен ақылдаса отырып, енді бізде аудитория бізде ата-аналар болғандықтан осы сол ата-аналарды қолдау сабағына дейін мұғалімге қалыптасқан база арқылы отбасының немесе ата-ананың отбасының ерекшеліктеріне байланысты бірнеше топтарға бөліп алдын ала мәліметтерді оқушылардың отбасылық деректерін сараптап топтарға бөліп алдын ала солай сырттай диагностика жүргізсек болады. Келесі ол бізде төртінші кезең ол саралау әдістерін таңдау. Яғни біз топтарға бөліп алдық, содан кейін осы топтарға сәйкес саралау әдістерін таңдайды екенбіз. Яғни осы біздің ата-аналарға арналған сабақтың мақсатына жетуге мүмкіндік беретін, осы сабақты нәтижелі етуге ықпал ететін әдістерді таңдау болып табылады. Және де қосымша осы әдістермен қатар бізге стратегияларды таңдау маңызды. Яғни стратегия деп отырғанымыз, топтарға бөлді мұғалім, кейін осы топтарға белгілі бір әдіс бойынша тапсырма берілгеннен кейін, топтық жұмыстар берілгеннен кейін мұғалім қай стратегияны таңдайды? Мүмкін ол қолдау стратегиясын таңдайтын шығар, мүмкін ол ынталандыру стратегиясын таңдайтын шығар, мүмкін ол басшылық стратегиясын таңдайтын шығар, мүмкін ол ынтымақтастық немесе бірлесіп құру стратегиясын таңдайтын шығар. Көріп тұрғандарыңыздай, жалпы стратегияның бес негізгі түрі бар. Соның ішінде мен қазір, әріптестер, негізгі екі стратегияға тоқталып келіп отыр. Жалпы айтып отырмыз ғой, стратегияның бірнеше түрлері бар деп. Мысалы, біздің негізгі мақсатты аудитория ата-аналар болғаннан кейін біз оларға басшылық стратегиясын қолдана алмаймыз. Өйткені ата-аналарға сабақ берген кезде біз тек қана әріптестер, білесіздер, ата-аналарға сабақ беру барысында ең негізгі қолданатын ол принцип, ол теңге тең дейтін, равный равному дейді ғой. Яғни ол адамдарда
дәл сіз секілді белгілі бір білімдер бар, белгілі бір тәжірибелер бар, ол кісілердің белгілі бір өмірлік көзқарастар қалыптасып үлгерген, сіз оларға оқушылар сияқты басшылық стратегиясын қолдана алмайсыз. Сондықтан көбінесе біз қолданамыз ата-аналармен сабақ жаңағы жүргізу барысында қолдау стратегиясын және ынталандыру стратегиясын. Иә, қолдау стратегиясы деп отырғанымыз не? Ол сәттілік жағдайын жасау, яғни осы топтық жұмыс барысында немесе топтық жұмысты нәтижесімен таныстыру барысында осы жұмыстың яғни сәтті шығуына ықпал ету, яғни нәтижеге ықпал ету, таным объектісін қабылдауға жаңағы установка жасау, яғни орнату, қатысушының санасын тыныштық күйге келтіру. Өткен әріптестер бір топта мысалы қарапайым 5 ата-ана болса, 5 ата-ананың кейде құндылықтары сәйкес келмей жатады, иә, бәрібір біз диагностика арқылы, саралау арқылы оларды белгілі бір ерекшеліктеріне сәйкес бір топқа енгізгенмен әртүрлі құндылықтарының өзгешелігіне байланысты оларда ортақ бір шешімге келу қиын болуы мүмкін. Сол кезде біз қолдау стратегиясын қолдану арқылы топты бір мақсатқа жұмылдыра аламыз, немесе импровизация, яғни кез келген топтық жұмыстарда импровизация арқылы оларға демеу көрсету, немесе жетістіктер, әркез жетістіктерін қолдап отыру ата-аналардың сабақ барысында. Сонымен қатар білімді дайын түрде бермеу, яғни олардың осы уақытқа дейін жиналған тәжірибелері мен білімдері негізінде оларға белгілі бір тілдік сөздер арқылы, ассоциациялар арқылы, жаңағы белгі беру арқылы, яғни сол білімге жақындату, сол шынайылыққа жақындату, және де оқу танымдық қызметті басқарудың түзету компенсаторлық принципі. Келесі ол бізде ынталандыру стратегиясы. Ынталандыру стратегиясы жалпы ата-аналармен сабақ өту барысында, ата-аналар педагогикалық қолдау барысында бізге жақсы бір мүмкіндік беретін стратегиялардың бірі. Яғни бұл жерде әрекет жаңағы моделін құру керек, онда орындалған әрекеттердің үлгісін көрсету, іс әрекеттерді жүзеге асыру және оның үлгіге сәйкестігін мұқият тексеру, іс әрекеттің барлық кешенін қатесіз орындаудағы жаттығулар. Яғни бұл жерде ата-аналардың сол топтық жұмыстарды, топтық тапсырмаларды орындау кезінде әр әрекетіне қолдау көрсету, яғни дұрыс бағытта келе жатқанына ықпал ете отырып, оны яғни білім берудегі шынайылыққа жеткізу. Келесі ол бізде жалпы негізгі әдістерге тоқталғым келіп отыр. Әріптестер, жалпы ересектерге арналған жалпы сабақтарда шараның мақсатына, ерекшелігіне, оқыту кезеңіне және оқушылардың ерекшеліктеріне байланысты оқытудың әртүрлі формалары, әдістері, тәсілдері қолданылады, құралдары қолданылады. Соның ішінде жалпы осы саралап оқыту процесінде бізге нәтижеге жетуге үлкен мүмкіндік беретін бірнеше әдістерге тоқталғым келіп отыр. Ол әрине оқытудың белсенді әдістері, яғни интерактивті әдістер. Екінші, проблемалық оқытудың әртүрлі формалары мен әдістерін қолдану. Үшінші, ол бізде бірлескен оқу іс әрекеті, оның ішінде диалогтық нысандарға құрылған әдістер. Сонымен қатар оқу тапсырмаларының мазмұны мен күрделілік дәрежесінің дозалануы, яғни оқу тапсырмаларының бірте бірте күрделенуі. Сонымен қатар жеке сараланған оқытуды енгізу, яғни жеке сараланған оқытуды енгізу деп отырғанымыз бұл индивидуализация, яғни даралап оқыту. Оған да қазір алдағы уақытта тоқталатын боламыз. Енді әріптестер, сараланған оқытудағы қосымша әдістерге тоқталып көрейік. Бұл әдістер барлықтарыңызға таныс әдістер. Ең қарапайым ол жай ғана пікірталастар, әңгімелесу немесе дискуссиялар, немесе топтық дискуссияларды алсақ болады, немесе оқытудың белсенді әдістері. Білім алушылардың коммуникатив қабілеттерін, толеранттылық деңгейін, сонымен қатар шағын топтарда жұмыс істеу қабілеттерін, ойлаудың дербестігі секілді жаңағы дағдыларды бізге өлшеуге мүмкіндік беретін әдістердің бірі. Немесе жоба әдісі. Жоба әдісі ол бізде жалпы осы ата-аналар педагогикалық қолдау орталығы сабақтары аясында жоба әдісін қолдану сәл қиынырақ. Дегенмен мен бұл әдісті не үшін қосып отырмын? Мен жақында бір фейсбуктан бір мектеп, Астана қаласында бір мектеп дәл осы ата-аналар педагогикалық қолдау орталығының сабақтарында жобалау әдісін қолданғанын көрдім. Білесіздер, бізде барлық бірінші сабақтар ол отбасының құндылықтарын, сол жалпы отбасының жоғары құндылық ретінде көрсетуге арналған сабақтар. Сол жерде бізде отбасы бақыт бесігі дейтін сабақ бар. Сол жерде ата-аналар сол отбасы бақыт бесігі деген тақырыптың өзін жобаға айналдырған. Не үшін? Олар отбасы, яғни әр ата-анаға
жобалық тапсырма берілген, яғни отбасылық дәстүрлерге байланысты, отбасының негізгі құндылықтарына байланысты, отбасында осы уақытты қалай өткізеді, отбасының жаңағы үйлесімде қалай ұстап тұруға болады, және әр отбасының өзінің ерекшеліктері болады, иә, осыған байланысты жоба берген әр ата-ана дәл осы жобаны отбасы ретінде қорғап шығып жатыр сол сабақта. Яғни бұл жобалық әдіс. Бұл да бір былайша айтқанда керемет әдістердің бірі. Шынымен де әрі бұл жобалы әдісі, яғни отбасы бақыт бесігі деп аталатын бір кішігірім жоба берілген ата-аналарға, дәл осы жоба әрі ата-аналарға өзінің отбасына сырттай баға беруге көмектеседі. Яғни рефлексия. Иә, жақсы бір әдістердің бірі. Сондықтан да мен дәл осыны алып отырмын. Сонымен қатар келесі ол бізде ересек білім алушылармен жұмыста оқытушының түрлі тәсілдерін қолдана білуі. Оның ішінде тыңдаушының қатысушыға өз бетіне жұмыс істеуіне мүмкіндік беру, немесе кез келген установкаларды, кез келген ақпараттарды тез қабылдау үшін оны дауыстап топпен айту, немесе әлеуметтік педагогикалық кеңес беру, немесе педагогикалық психологиялық кеңес беру, немесе мотивациялық сөздерді топ арасында мотивациялық айналымдар әдістері бар, немесе тыңдаушының жетістіктеріне таңдану әдістері бар. Яғни осының барлығы ата-аналардың сол аудиторияда топтарда үйлесімді жұмыс жасауына, сонымен қатар жалпы сол сабақтың мақсатына жетуге көмектеседі екен. Келесі ол бізде әріптестер дифференциацияның оң жақтары, яғни сарылап оқытудың оң тұстарына тоқталғым келіп отыр. Ең алдымен бұл жерде ата-аналарды теңестіру және де ата-аналарды белгілі бір статустар бойынша бөлуді жоққа шығару. Екінші, белгіленген бір сол белгіленген тақырыптық материалдарды жеңілдету және игеру үшін балаларды оқушылардың қабілеттері бойынша тең топтарға біріктіру, ата-аналарды тең топтарға бөлу, сонымен қатар топтарда оқу мотивациясының деңгейін арттыру және де оқу жетістіктерінің жоғары және жеткілікті деңгейін көрсету болып саналады. Яғни ол бізде мұғалімге дәл осы әдіс мынандай мүмкіндіктер сыйлайды. Ең алдымен қойылған мақсаттар мен міндеттерге жетуге тез әрекет ету, яғни тез адымдау, әр ата-ананың кері байланысы және де сабақта барлық қатысушыларды оқу процесіне, сол сабақ процесіне тарта білу қабілеті. Сонымен қатар жалпы даралау деп отырғанымызға тоқталғым келіп отыр осы жерде. Өйткені әріптестер, саралау яғни дифференциация уақытында біз тұлғаның жеке ерекшеліктеріне назар аударамыз едік. Яғни біз тұлғаның жеке ерекшеліктеріне сәйкес топтарға бөлетін болсақ, дәл осы жеке ерекшеліктеріне сәйкес біз қатысушыға тапсырма беретін болсақ, бұл бізде даралау принципіне негізделген оқыту түрі болып саналады. Енді даралау деп отырғанымыз не, соған тоқталайық. Бұл жеке көзқарас принципін жүзеге асыру, оның ішінде әр қатысушының әлеуетті мүмкіндіктерін іске асыру үшін оңтайлы жағдай жасауға мүмкіндік беретін оқу процесін ұйымдастыру яғни принцип, яғни әдіс болып саналады. Оқытуды даралау контекстінде саралау ұғымы жеке тұлғаның ерекшеліктерін және оның жеке қасиеттерінен туындайтынын мен жоғарыда да айтып өттім. Енді келесі ол бізде сабақтарда сараланған оқытуды енгізу кезінде оны жүзеге асыруға жағдай жасау қажеттілігі туралы айтқым келіп отыр. Ең алдымен жалпы сараланған оқыту процесі кезінде біз бірнеше алдын ала шартты жағдайларды құрып алуымыз керек. Ең алдымен ол топтардың жеке және типологиялық ерекшеліктерін терең зерттеу. Екіншіден оқу материалдарын талдай білу, қатысушылардың әртүрлі топтары кездесетін мүмкін қиындықтарды бөліп көрсету, яғни егер де сіз қатысушыларды топтарға бөлдіңіз, саралау принципіне негізделе отырып әдістерді қолдана білдің, әдістер бойынша саралап сол топтарға белгілі бір әдістер бойынша тапсырмаларды бердіңіз, дегенмен тәуекел деген бар. Мүмкін сіздің сол әдісіңіз дәл осы ата-аналар үшін қызықсыз болуы мүмкін, иә. Бұндай жағдайда не істейміз? Бұндай жағдайда алдын ала тәуекелдерді қарастырып отыру керек. Яғни әртүрлі
топтарда кездесетін мүмкін болатын қиындықтарды алдын ала болжап, осы тәуекелдерді шешу үшін белгілі бір алдын ала әрекеттерді болжау керек. Сонымен қатар әртүрлі топтарға және жеке қатысушыларды сұрақтарды қоса алғанда технологиялық картаны құру, қатысушылардың әртүрлі топтарын оқытудың, яғни бағдарламалау қабілетін қалыптастыру, қатысушыларға тапсырмаларды орындау, тапсырмаларды шешу кезінде оның мазмұнын, формасын, түрін таңдауға мүмкіндік беретін бірнеше ұсынымдар дайындау, жедел кері байланысты жүзеге асыру, яғни білесіздер, ата-аналарға дер кезінде кері байланыс алу өте маңызды. Сондықтан да кез келген уақытта топтық жұмыстарға қарамастан, ата-аналардың топтық жұмыс істеуіне қарамастан, оларға дер кезінде кері байланыс беру және де ата-аналар үшін тыныштандыратын атмосфера құру және де қатысушыны білім беру қызметіне белсенді ынталандыру, оның мазмұны мен формалары қатысушыға білім алу барысында өзіңізді тәрбиелеу, дамыту, өзіңізді көрсету мүмкіндігін қамтамасыз етуі керек. Келесі ол бізде саралап оқытуды қатысушылардың топқа бөлу критерийлеріне тоқталайық. Яғни біз қарапайым әріптестер презентация чатқа жіберіледі. Саралап оқыту кезінде қатысушыларды топқа бөлудің ең қарапайым критерийлерін тоқталайын. Яғни ата-аналар сіздерге келіп отыр. Ата-аналар сіздерге келіп отыр. Ата-аналарды қарапайым қандай топтарға бөлеміз? Ең қарапайым ол жас құрамы бойынша. Жас құрамы бойынша бөлсеңіздер болады. Немесе жынысы бойынша бөлсеңіздер болады. Немесе қарапайым мысалы тұлғалық психологиялық типтер бойынша бөлсеңіздер болады. Мысалы қарапайым ата-аналар темперамент бойынша бөлсеңіздер болады топтарға. Немесе денсаулық деңгейі бойынша бөлсеңіздер болады. Бұл бізде саралап оқытуда қатысушыларды топтарға бөлудің ең қарапайым критерийлері. Енді осы жерде сіздерге жалпы ата-аналарды педагогикалық қолдау орталығында, ата-аналарды қолдауда саралау критерийлерін қолдану, сабақ ата-аналарды педагогикалық қолдау орталығының сабақтарында саралап оқытудың критерийлеріне тоқталады. Мысалы, бізде құмар ойынына тәуелділік қақпаны дейтін сабақ бар. Негізгі идеясы ол сабақтың балаларға компьютерлік ойындарға тәуелділігін қалай жеңуге болады. Бұл жерде аудиторияға ата-аналар келіп отыр. Бұл жерде сіз ең алдымен саралау критерийлер, яғни мен ата-аналарды ортақ бір ерекшелігі бойынша, ортақ бір мүмкіндіктері бойынша қалай топқа бөлем деген сұрақ қойыңыз керек өзіңізге. Сөйтіп мүмкін сіздерге ата-аналарды баланың ойынға тәуелділігінің деңгейі бойынша үш критерийді анықтап алып, солай топқа бөлуге болатын шығар. Осыны қарастырып көрейік. Мысалы, баланың ойынға тәуелділігінің жоғары деңгейі, орта деңгейі, төмен деңгейі. Екінші кезең ол бізде диагностикалық жұмыс. Айттық, біз саралап оқытудың ең негізгі бөлшегі ол бізде диагностика. Яғни біз дәл осы жағдайда сабақтың бір негізгі бөлімінде ата-аналарға арналған баланың интернетке тәуелділігі туралы тест алсақ болады. Осы тесттің нәтижесін кілтін сол жерде беріп, әр ата-ана өзінің баласының ойынға тәуелділігінің жоғары, орта немесе төмен деңгейін анықтайды. Сол диагностикаға сәйкес. Сөйтіп сәйкесінше диагностика нәтижесі бойынша сіз қатысушыларды дәл осылай үш топқа бөлеміз. Бірінші топ ол бізде баланың интернетке тәуелділігінің жоғары деңгейі. Екінші топ ол бізде баланың интернетке тәуелділігінің орта деңгейі. Үшінші топ баланың интернетке тәуелділігінің жоғары төмен деңгейі. Енді осы жерде қандай әдіс керек? Осы топқа бөлдік дәл осы диагностика нәтижесі бойынша. Менің ойымша дәл осы кезеңде біз ата-аналарға кейс әдісі бойынша тапсырмаларды беруіміз керек. Сіз алдын ала баланың интернетке тәуелділігінің жоғары деңгейін суреттейтін кейс дайындап қоясыз, және де орта деңгейін және де төмен деңгейін суреттейтін бір кейстен дайындап осы үш топқа бересіз. Әр топ осы кейстер бойынша сол ситуациялық кейстерді шешеді, шешу жолдарын ұсынады. Сәйкесінше әріптестер бұл жерде әрі рефлексия болады. Яғни баланың интернетке тәуелділігінің төмен деңгейін көрсетіп отырған ата-аналар, осы бірінші топ пен екінші топтың, яғни баланың тәуелділігінің жоғары мен орта деңгейіндегі балалардың проблемаларын көре отырып,
өздеріне кері байланыса алады. Яғни олардың, балаларының интернетке тәуелділігінің төмен деңгейі, бұл бізде әрі бастапқы кезең, әлі де кеш емес, осы жағдайдың алдын алуға деген секілді шешімге келеді. Және де дәл осы кезеңде біз дискуссиялық, яғни кішігірім дискуссия ұйымдастыруға да болады. Яғни бізде проблема бар, баланың ойынға тәуелділігі. Дәл осы кезең бойынша бірінші, екінші, үшінші топ, әр топқа жоғары деңгей болған кезде, орта төмен деңгей болған кезде баланың психологиялық ерекшеліктері қандай, баланың мысалы қарапайым, баланың ойынға тәуелділігінің жоғары деңгейі, бала ойынға қатты тәуелді, тұмар ойындарға, ол кезде баланың ата анамен қарым қатынасы қандай, баланың сабақ үлгерімі қандай, баланың психологиялық ерекшеліктері қандай, дәл осы бойынша суреттей отыра, және де осы жағдайда ата анаға не істеуге болады, ата аналар бір біріне ұсынымдар дайындай алады. Яғни дәл осы сабақты саралап оқыту, саралап оқыту әдісі бойынша дәл осылай ұйымдастырсақ болады екен. Бұл жерде әдіс, бұл бізде дискуссия, топтық жұмыс, және де ең басты стратегия ынтымақтастық. Келесі ол бізде тағы бір тақырып, тәлім менен өрілген біздің дәстүр. Дәстүрлер отбасылық әл-ауқаттың негізі ретінде. Бұл жерде саралау критерийі, яғни біз ата-аналарды отбасының құрамы бойынша, отбасында атасы мен әжесінің болуы бойынша, немесе отбасылық мерекелерді ұйымдастыру бойынша топтарға бөле алады екенбіз. Ол үшін не істейміз? Білесіздер, қатысушыларды белгілеген критерий бойынша біз дәл осы тақырыпта алдын ала топтарға бөліп қойсақ болады. Сынып жетекшіде, немесе әлеуметтік педагогте отбасының әлеуметтік картасы болады әр оқушыда. Немесе отбасы картасы болады, немесе әлеуметтік карта болады. Осы ақпараттарды сынып жетекші талдай отырып, әрине сынып жетекшінің, әлеуметтік педагогтың рұқсатымен, ол жерде өйткені дербес ақпараттар болуы мүмкін, ата-ананың осы отбасы картасында. Яғни алдын ала әлеуметтік педагог пен отбасының картасы, оқушының әлеуметтік картасы талданады. Екіншіден, ата-аналар әрқайсысы бөлек ашық, ата-аналармен бөлек ашық әрі шынайы әңгімелер өткізсеңіз болады сабақтың басында бір 10 минут. Сөйтіп отбасылық дәстүрлер туралы кішігірім ойын білсеңіздер болады. Сөйтіп және де отбасындағы қандай ерекше оқиғалар бар, мерекелер бар, отбасында қандай дәстүрлер сақталған, осы туралы кішігірім әңгімелесу форматында жұмыстар жүргізесіз. Сөйтіп диагностика нәтижесі бойынша, қойылған сұрақтарыңыздың нәтижесі бойынша топтарды бірнеше топтарға бөлеміз. Ата-аналарды, ол ең алдымен жалпы дәстүрлер, әкем салған ізбенен, яғни әкеден балаға мұра болып келе жатқан дәстүрлер, немесе анадан отбасына мұра болып келе жатқан дәстүрлер. Яғни осылай үш топқа бөлеміз. Сөйтіп топқа сәйкес әдісті анықтап, топтық тапсырмалар беру арқылы әрі қарай осы сабақты ұйымдастырады екенбіз. Келесі ол бізде сен жанбасаң лапылдап. Бұл бізде, қателеспесем, жоғары сынып білім алушыларының ата-аналарына арналған сабақ. Яғни бұл жерде осы ең алдымен түсінікті болып, ол сабақтың мазмұнына тоқталып өтейінші. Сабақтың мазмұны мынандай 5 тармақтан тұрады. Ең алдымен ол кәсіп, ол өзін жүзеге асырудың негізі. Екінші, темперамент, қабілет, мінездің ерекшеліктерін ашу, өзін көрсетудің кілті. Ұлы жол үйінің табалдырығынан басталады. Балаңызға мамандық пен кәсіп түрлерін таңдауда қалай көмектесуге болады? Жоғары сынып оқушысының болашағын анықтауына кедергі болатын қиындықтар, бойындағы бейімділікті дәл табу, өмірдегі бақыт пен табыстың кепілі. Енді осы сабақта біз ата-аналарды мына критерийлер бойынша саралап оқыту барысында топтарға бөлуімізге болады екен. Ең алдымен ол қарапайым, ол ата-аналарды темпераменті бойынша топтарға бөлу. Екінші, ата-аналарды мамандықтарына байланысты топтарға бөлу. Немесе ата-аналарды, балалардың болашақта таңдаған пәндері бойынша топтарға бөлу. Қарапайым мысал, физика, математика бейін таңдалған, немесе жаратылыстану бағытын таңдаған оқушылардың ата-аналарын бір топқа, гуманитарлық цикл пәндерін таңдаған ата-аналардың оқушыларын бір топқа жинап, сөйтіп осы топтарға тапсырма береміз. Мысалы қарапайым бірінші тапсырма, жаратылыстану бейіні бойынша қазіргі уақыттағы өзекті мамандықтарды тізіп шығыңыз.
және де осы мамандықтардың кішкене сипаттамасын құрастырыңыз. Екінші топқа дәл осы мазмұнда гуманистік цикл пәндеріне негізделген мамандықтар бойынша өзекті мамандықтар, актуалды мамандықтарды тізіп шығыңыз деген секілді бірнеше тапсырмаларды береміз. Бұл тапсырмалар ата-аналарға нақты сол сфера бойынша, нақты сол сала бойынша мамандықтардың негізгі идеясының мәнін түсінуге көмектеседі. Көп жағдайда біз бәрібір көп жағдайда ата-аналар белгілі бір пайызда бәрібір балаларға мамандық таңдауда ықпал етеді әріптестер, иә. Сондықтан да ата-аналардың мамандық туралы білуі және де әр мамандықтың мақсатын, идеясы, ол мамандық қазір 10 жыл, 20 жылдан кейін, мүмкін 50 жылдан кейін өзекті болады ма, жоқ па, ол мамандықты игерген бала тез жұмыс тауып кете алады ма, ол жаңағы айлық табысы қанша болады, ол бала қандай мүмкіндіктер береді секілді осы туралы ақпараттармен танысу, менің ойымша жалпы өздеріңізде келісетін шығарсыз, ата-аналар үшін өте маңызды. Және де осы сабақтарда біз бөлек үшінші нейтралды топты құра аламыз. Ал нейтралды топ деп отырғанымыз, бұл бізде ата-аналар керісінше баланың мамандық таңдауында керісінше қолдау ынтымақтастық стратегиясын қолданады деген принципті ұстана отырып, белгілі бір мамандықтарды ата-аналар көп түсіне білмейтін, біле бермейтін мамандықтарды демонстрацияласа болады екен. Келесі, жалпы осы саралап оқыту кезінде біз осы оқытуды ұйымдастыру бойынша біз төмендегідей әріптестер сіздерге ұсынымдарды береміз. Ең алғашқы ұсыным ол бізде аудиторияны талдау. Ересектердің бұрынғы тәжірибесі мен білім деңгейін зерттеу өте маңызды. Екінші, оқу стильдері мен оқыту әдістеріне қатысты ата-аналардың қалауын білу маңызды. Иә, сонымен қатар оқыту стильдерінің әртүрлігін ескеру, дәрістер, топтық талқылаулар, жобалық тапсырмалар, практикалық жаттығулар сияқты әртүрлі оқыту әдістерін қолдану немесе оқытудың әртүрлі стильдерін қанағаттандыру үшін әртүрлі форматтағы материалдарды қамтамасыз ету, немесе жеке оқу жоспарлары ересектердің ерекше мақсаттары мен қажеттіліктерін ескере отырып жеке оқу жоспарларын жасау. Сонымен қатар кері байланыс және бағалау, яғни бұл жерде ересек қатысушыларға олардың үлгерімін бағалауға және дағдыларын жақсартуға көмектесу үшін жүйелі және сындарлы кері байланыс беру, яғни сіздердің оқу мақсаттарыңыз, қолданатын әдістеріңіз ол осы сабаққа, яғни келіп отырған ата-аналардың белгілі бір дағдыларын, білімдерін, құзыреттерін дамытуға бағытталу керек. Нақты тәжірибемен байланыс, яғни ересектердің нақты тәжірибесімен байланысты материалдар мен тапсырмаларды біріктіру, оқу процесінде ұйымдастырудағы бейімділік, оқу уақыты мен қарқынын таңдауға мүмкіндік беру және де оқу процесіне белсенді қатысу. Яғни бұл жерде сәйкесінше тек бағыттау қызметінде ғана емес, барлық топтық тапсырмаларда мүмкін рөлді ойындар болатын ойындарды таңдайтын шығарсыздар, сабақ барысы мүмкін іскерлік ойындарды таңдайтын шығарсыздар. Сол жерде тек бағыттау стратегиясын ғана қолданбай, керісінше сол ата-аналармен бірге іскерлік ойындарға қатысу, өзіңізде белгілі бір рөлдерді сомдау арқылы сіз ата-аналарды одан әрі сабаққа белсендіре алады екенсіздер. Келесі ол бізде оқытудағы даралау технологиясы. Бұл бізде білім беру процесінің барлық деңгейі мен буындарын қамтитын жиі болып әдіс болып саналады. Оқытуды даралау технологиясының негізгі жіктеу сипаттамалары мынандай әріптестер. Ең алдымен даралап оқыту ол оқытудың барлық деңгейде қолданылады. Гуманистік философияға негізделген, қатысушының кешенді биоәлеуметтік психогендік дамуын қарастырады, яғни биоәлеуметтік психологиялық ерекшеліктерін оқу материалдарын игеруде ассоциациялық, яғни ассоциативті рефлекторлық тұжырымдамаға бағытталады. Сонымен қатар адамгершілік тұлғалық көзқарастарға негізделеді. Оқытудың басым әдістері өзіңізді дамыту мен тұлғаның шығармашылық әлеуетіне негізделеді екен. Енді осы жерде әріптестер, оқу және әдістемелік материалдарды әзірлеу және де осы даралап оқыту процесінде әр қатысушының жас ерекшеліктерін ескеру қажеттігін есіме салғым келеді. Ең алдымен ол ересек адамның танымдық саласының ерекшеліктері. Екіншіден, ересек адамның өзін өзі ұйымдастыру және білім алуға ынтасы, эмоционалды тұрақтылығы, яғни эмоционалды интеллекция, немесе ересек адамның әлеуметтік тәжірибесі, оның тұлғалық көзқарасы, дәл осы ерекшеліктерге назар аударуымыз керек екен. Енді осы жекелей оқытуда
біз тұлғалардың жеке ерекшеліктерінің диагностикасын жасауымыз керек. Енді бұл ұзақ процесс, сонда да тоқталып өтейін. Ең алдымен ол адам тұлғалардың ақпараттарды қабылдау арнасы бойынша ең алдымен көру арқылы қабылдаулар, визуалдар, аудиалдар, оны білесіздер, немесе кинестетиктер, иә, қозғалыс арқылы қабылдайтындар, немесе темпераменті бойынша сангвиник, холерик, флегматик, меланхолик, немесе экстраверт, интроверт, немесе истероид, невротик, шизотимик, немесе циклотимик деген секілді ақпараттарды қабылдау жылдамдығына байланысты ақпаратты жылдам қабылдайтын тұлғалар болады, немесе баяу қабылдайтындар болады. Ақпараттарды игеру сапасына байланысты, немесе оқуға деген сол процеске деген ынтасына байланысты жеке ерекшеліктеріне диагностика жасап болады. Немесе ересек адамдардың жеке ерекшеліктері оның ішінде мамандығына байланысты, қызметтің белгілі бір түріне бейімділігі бойынша, иә, адам машина, адам белгі, адам көркем образ жүйесінде, адам тип табиғат, адам адам жүйесіндегі мамандықтар бойынша диагностика жүргізетіндер болады. Иә, білесіздер ғой, климптің категориясы бойынша мамандықтардың. Келесі коммуникативті қасиеттері бойынша белсенді коммуникант, немесе пассивті коммуникант, немесе қарым қатынаста мүлдем бейін емес деп диагностикалық тұрғыда баға берсеңіздер болады. Немесе белгілі бір тұлғалық қарым қабілетіне байланысты дарынды, қабілетті, орташа қабілетті, немесе қабілетсіз секілді жалпы осы жеке ерекшеліктер, яғни жекелей оқыту кезінде біз тұлғаның барынша жеке ерекшеліктерін ескеруіміз керек екен. Енді әріптестер, осы жоспарлау мен оқытуда, иә, саралау тәсілдерін қолдану туралы сіздерге әдістемелік құралды ұсынғым келіп отыр. Бұл әдістемелік құрал Атырауда 2019 жылы шыққан екен. Бір жақсы, ішінде жақсы ұсынымдар бар. Дегенмен бұл орта білім беру ұйымдарына арналған, яғни оқушылармен жұмыс жасауға арналған. Дегенмен ішінде түртіп алатын ақпараттар, білімдер өте көп екен. Мына QR кодты сканерлеу арқылы тікелей кітапқа қол жеткізсеңіздер болады. Жалпы бүгінге сіздерге осы бүгінгі тақырып бойынша айтайын деген ақпараттарым осы. Жалпы саралау және даралау принциптеріне негізделген ата-аналардың білім беру мазмұнын жаңартудың заманауи тәсілдері. Әріптестер, түсінікті болды ма барлығы? Сұрақтарыңыз бар ма? Жақсы, рахмет, түсінікті болды. Сіздер сайтты топқа жіберемін дедіңіздер ғой, соны қай аламыз? Топта жоқпыз ғой. Так, давайте мен сілтемені қайдан алдыңыз? Асылжан Базелдановна біздің өзіміздің курс оқыған топқа жіберген сілтемені, сол жерден. Онда мен сол кісілерге қарай жіберейін. Иә, содан кейін барлық ресурстарды сол кісілерден алсаңыздар болады. Енді әріптестер, мен осы тұрғыда құлақтарыңызға алтын сырға, құрметті қатысушылар, барлықтарыңызға белгілі, бізде педагогтер мен ата-аналар балалар негізіндегі ынтымақтастық атты республикалық конкурсымыз басталды. Конкурстың негізгі мақсаты ол бізде жалпы ата-аналарды педагогикалық қолдау орталығының қызметін жетілдіру және де осы ата-аналар педагогикалық қолдау орталығы қызметі аясында еңбек ететін қызмет жалпы шығармашылық жұмыс тобына енетін педагог қызметкерлерді ынталандыру мақсатында өткізіліп отыр. Иә, осы конкурс туралы кішігірім тоқталғым келіп отыр. Бір 5 минут уақыттарыңызды аламын. Әріптестер, айтып өткендей байқау жалпы байқау туралы барлық ақпараттар барлық білім беру басқармаларына жолданды. Хат 19 қаңтар күні кетті. Негізі байқау қатысушылары ата-аналар қауымдастығының сұраныстарын ескеріп білім беру ұйымдарында ата-аналарды педагогикалық қолдау орталығының бұрын ұсынылған бағдарлама тақырыбын 20-30% жаңарта отырып ата-аналарға арналған сабақтың әдістемелік әзірлемелерін ұсынады. Негізгі 24 тақырып бар. Әріптестер, бұл конкурстың жалпы сипаттамасы мынау. Бұл конкурсқа барлық педагогтер қатыса алады. Шығармашылық жұмыс тобында болсын, курстан өтсін өтпесін, немесе ол сабақ болсын болмасын, барлық педагогтер қатыса алады конкурсқа. Және де бұл конкурстың
Негізгі идеясы біз жалпы білесіздер, біз сіздерге осы жылдың басында 24 тақырыпты бердік. Құрметті мектептер, сіздер біз берген осы 24 тақырып бойынша бастауыш, орта жоғары сыныптардың ата-аналарына сабақ өтесіздер дедік. Дегенмен біз айттық, мүмкін мектептің өзінің ерекшеліктері бар шығар. Мүмкін ата-аналар бұл тақырыптан басқа өзге де тақырыптарды жаңағы өзге де тақырыптарда сабақ алғысы келетін шығар сіздерден деп, сөйтіп сіздерге 20-30 пайызға дейін дәл осы бағдарламаны өзгертуге мүмкіндік бердік. Яғни конкурс сол өзгертілген сабақтарға негізделу керек. Яғни сіздер бізге осы өткен осы жерде көрсетілген тақырыптардан басқа ата аналарға арналған сабақтың жаңа тақырыбын әзірлеуіңіз керек. Жаңа тақырып, ол тақырып өзекті болу керек, осы жердегі тақырыптармен қайталанбау керек, және де ол тақырып ата-аналар үшін қызықты болу керек, жаңа бір идеялардан тұру керек. Сөйтіп сол тақырыпқа не істейсіздер? Әзірлемесін дайындайсыздар, разработкасын. Сөйтіп сәйкесінше 7-15 слайдтан тұратын презентация жасайсыздар. Сөйтіп осы қосымша сол сабаққа видео комментарий дайындайсыздар. Видео комментарий деп отырғанымыз, ол сабақты өткізіп түсіру деген сөз емес, просто өзіңіз отырып осы тақырыпты не үшін таңдап алдыңыз, бұл тақырып не үшін өзекті, осы тақырыптың мақсатына жетуде сіз қандай әдістерді, технологияларды, тәсілдерді қолдандыңыз, бұл тақырып егер де бұл сабақ өткен болса, ата-аналарға уже өткізіп қойсаңыз осы тақырыпты, ата-аналар қалай қабылдады осы туралы айтсаңыз болады. Немесе бұл тақырып алдағы уақытта жоспарланған болса, ата-аналарға енді өтілетін тақырып болатын болса, онда ата-аналар бұл тақырыпты қалай қабылдайды, қалай ойлайсыз? Жалпы осы кішігірім өзіңіздің сабағыңызға комментарий бересіз, сөйтіп видео комментарий жолдайсыз. Сәйкесінше байқау жұмыстары 13 қаңтарға дейін, яғни 13 ақпанға дейін қабылданады. 13 ақпан күні байқау материалдарын қабылдаудың соңғы күні. Қазірдің өзінде бізге 60-қа жуық жұмыстар келіп түсті. Байқау қорытындысы 2024 жылдың 23 ақпанында шығарылады, және де байқау туралы барлық ақпараттар өлкен институтының ресми сайтында орналастырылған. Яғни сіздер бізге НМО Нижний Правил Миграче почтасына осы конкурсқа өтінім берген кезде 4 құжат ұсынасыздар. Ең алдымен ол қатысушы туралы өтінім, ол бізде положениеда бар. Мына жерде QR код сканерлесеңіздер положениеге тікелей барасыздар. Екінші, қатысушының таңдауы бойынша жаңа тақырыптық сабақ әзірлемесі. Үшінші, сол әзірлеменің презентациясы. Төртінші, сол сабақ қатысушының пікірінен тұратын бейнеролик. Яғни осы 4 документті бізге жіберуіңіз керек 13 ақпанға дейін. Конкурс туралы түсінікті ме әріптестер? иә түсінікті иә түсінікті әріптестерім да сұрақ қойыпты. Мына бейне қорытынды қанша уақытта болу керек? Бейне пікір, видео комментарий положениеде көрсетілген ережеде 3-5 минутты құрауы керек, және де міндетті түрде слайд 15 беттен тұру қажет жоқ, 7-15 бет аралығында болса болғаны. Мен ойлаймын, бұл конкурс жалпы көп әріптестер, оның ішінде психологтер, әлеуметтік педагогтер категорияға өту кезінде бізде конкурста кәсіби байқаулар жоқ деп шағымданып жатады ғой. Әсіресе әлеуметтік педагогтер мен психологтер үшін бір таптырмас байқау деп ойлаймын. Бақтарыңызды сынап көріңіздер. Қатысушылардың барлығына сертификаттар беріледі. Одан бөлек жеңімпаздар бірінші, екінші және үшінші дәрежелі дипломдар мен номинациялармен марапатталатын болады. Білесіздер, өркен балалардың әл ауқатын арттыру ұлттық ғылыми практикалық институты, бұл министрлікке қарасты ұйым. Біздің институттың барлық сертификаттары болсын, жаңағы дипломдары болсын, жалпы барлық қағаздары аттестация кезінде жарамды, сондықтан қатыссаңыздар болады. Өздеріңізді шыңдап көріңіздер, сынап көріңіздер. Бүгінгі вебинар бойынша сұрақтарыңыз, ұсынымдарыңыз бар ма әріптестер? Білім бөліміне хат кетті ма? Білім басқармаларына біз хат жолдадық 19 қаңтар күні. Әрі қарай басқармалар сәйкесінше өздеріне қарасты аудандық не қалалық білім бөлімдеріне хат жолдауы тиіс болған. Егер де міндетті емес әріптестер аудандық қалалық білім бөлімінен хатты күтіп отыру жай ғана, өйткені бұл конкурс аудандық, қалалық деңгей, облыс деңгейде бөлек бөлек кезең кезеңмен өткізілмейді. Барлық жұмыстарды өзіміз қабылдаймыз, сондықтан жай ғана институттың сайтына өтіп
педагогтерге деген кнопка, яғни айдарға өтіп, сол жерден конкурстың қалай жәнесімен толық қатыссаңыздар болады. Мына жерде бір әріптесіңіз айтқан екен, бізде аттестацияға жарамды болу үшін офлайн болу керек деп. Аттестацияға жарамды болу үшін конкурстар офлайн форматта өтілу керек дейтін нәрсе ешқандай нормативтік құжаттарда көрсетілмеген. Сіздің айтып отырған комментарийіңіз менің ойымша негізсіз. Сұрақ әріптестер? Нұрболатымызда жаңағы ата аналармен сабақта әлеуметтік педагог өткізе берсе бола ма, жоқ сынып жетекшісі өткізу керек па ата аналармен жаңағы конкурсқа қатысты? Қайтадан айтыңызшы. Жаңағы конкурс болып жатыр ғой, бізде жаңағы ата аналар қолдау орталығына қатыстышы, бұл жерде ата аналармен сабақта әлеуметтік педагог жүргізсе бола ма, жоқ сынып жетекшісі жүргізу керек па? Ол міндетті емес. Әлеуметтік педагог те өткізсе болады, сынып жетекші де өткізсе болады. Мынау вебинарлар деген, біз вебинарлар өттік қой әріптестер қыркүйекте. Сол кезде бізде осы ересектерді оқыту дейтін бөлек бір тақырып болған, сол жерде біз көрсеттік. Әлеуметтік педагог өтуге болатын тақырыптар бар, педагог психолог өтуге болатын тақырыптар бар, мектептің математика пәні, информатика, қазақ тілі, әр пән мұғалімдерінің өтуге болатын тақырыптарды біз солай бөліс кестесін жасап қойғанбыз. Яғни айналдырған кезде әр пән мұғаліміне әр кетсе бір екі сабақтан келеді. Мысалы әлеуметтік педагог қатысушылардың жаңа девиант мінез құлқы, қарапайым мысалы құмар ойындар, тәуелділік қақпаны, немесе тағы не бар, немесе мамандық таңдауға байланысты, иә өзіңізді дамытуға байланысты кейбір тақырыптар бар ғой, осы тақырыптар бойынша сабақ өтсе болады әлеуметтік педагогтер. Менің ойымша әлеуметтік педагогтер ата аналар педагогикалық қолдау орталығының аясында сабақ өту арқылы өзінің жалпы мұғалім ретінде мүмкіндіктерін яғни потенциалын көтеруге керемет мүмкіндік деп ойлаймын. Сондықтан да қатыссаңыз, жалпы осы процеске әлеуметтік педагогтерді тартсаңыздар болады. Жаңағы мен айтып отырған байқауға педагог психологтер де қатыса алады. Сәлеметсіз бе, сұрақ қойса бола ма? Жаңа мен сізді ести алмай қалдым да, аяқ жағы ғана естіп қалдым. Сонда тек қана тіркеуге өркен институты арқылы ғана тіркелеміз ба, жоқ әлде қосымша несі беріле ма? Қосымша деп тұр ғой жаңа, байқауға қатысу үшін ше? Әріптестер, мен байқаудың ережесін осы зумның чатына жібердім, дәл қазір жүктеп алсаңыздар болады. Байқауға қатысу туралы өтінім ол сізде мынау положенияда бірінші қосымшада тұр. Сол жерде көрсетілген кестелік мәлімет ақпараттарды толтырып конкурсқа ұсынатын материалдарыңызбен бірге жібересіз. Рахмет, көріп отырмыз, көп көп рахмет. Жұмысыңызға табыс тілейміз, сізден үйренеріміз көп. Үлкен рахмет. Әріптестер, олай болса бізде бүгінгі вебинар өз аяғына жақындады. Қатысқандарыңызға үлкен рахмет. Сау саламатта болыңыздар. Жақсы сау болыңыз. Сау болыңыз. Рахмет, рахмет, сау болыңыз. Рахмет. Жақсы, рахмет.